Елінің азаттығын аңсаған қазақ ғалымы Мұстафа Шоқай туралы түрлі шығармалар жазылып, мемлекеттік тапсырыспен фильм түсірілген болатын. Алайда Алаш Орда тарихын алғашқы болып зерттеген саясаттанушы, публицист, қоғам қайраткерін кеңес заманында ағылшындардың жасырын агенті сатқын етіп көрсетпек болғаны белгілі. Бүгінде бұл туралы ғалымдар нақты фактілерге сүйене отырып айтуда. Мұстафа Шоқайды біз Совет дәуірінде естідік, бірақ жаман жағынан. Серік Шәкібаев деген кісі үлкен Түркістанның күйреуі деген шығарма жазды. Сонда барынша қаралауға тырысты. Оның себебі белгіледі. Бәрі оқыды. Бірақ енді біліп жатырмыз, сөйтсек, оның барлығы жала екен. Мұстафа елім, жерім, отаным деп қызмет еткен кісі екен. Ел егемендігін алып, өз қайраткерлерін кеште болса ұлықтай білген алаш азаматтары Шалғайда шаң басып жатқан мұрағаттарды ақтарып, Мұстафа Шоқайдың өмірін зерттей бастайды. Солардың бірі бүгін тұңғыш рет көпшілік қолына тиген 6 томдық кітап. Ондаған жылдар бойы осы еңбекті жарыққа шығару жолында ізденген Көшім Есмағамбетов Мұстафа Шоқайдың 40-қа жуық бүркеншік есімі болғанын айтады. Оның бір ғана Польша елімен жақсы қарым-қатынаста болғанын, сондай-ақ неміс не ағылшын елдеріне ешбір мәлімет жібермегенін дәлелдеп шықты. Осыны құрастыру барысында біздер Мұстафа Шоқайдың құл мемрасын сақтап қалу үшін және аударма кезінде немесе басқа ғылыми ізденістер кезінде бұрмалауға жол берілмеу үшін тек қана түп нұсқа еңбектерін іздедік. Кезінде фашистер Польшаны басып алғанда ғалымның еңбектерін өздерімен алып кеткен екен. Одан бөлек Қызыл Армия Берлинге кіргенде бірқатар материалдарды Мәскеуге жеткізіп үлгерген. Сол себепті қазіргі таңда Шоқайдың жазған құнды еңбегінің басым бөлігі Ресейдің мемлекеттік әскери мұрағатында сақтаулы тұр. Бұл туралы автордың өзі қалың жұртқа жария етті. Осыменен Мұстафа Шоқайдың ғылыми мұрасы осымен бітті деуге болмайды. Осымен шектелуге болмайды. Мұстафа Шоқайдың еңбектері Польшада, Германияда, Ұлыбританияда, Түркияда, Америка Құрама Штаттарында тағы басқа елдерде сақталған. Оқырманға жол тартқан Мұстафа Шоқайдың шығармалары жинағы әзірше 1000 дана. Алдағы уақытта 6 томдық кітап 12 томнан тұратын құнды материалға айналады. Ол үшін автор зерттеу жұмыстарын жалғастырмақ ниетте. Алматыдағы барлық кітапханалардың сөресінен орын алатын оқулық демеушілер болса таралымын ұлғайтпақ. Гаухар Омарбек, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.